Қажеке, ұстазға жеткізіп жіберейік та, связға шықты ғой. Жоқ, айта береді. Жоқ. Біреуге ассалаумағалейкум. Жақсы, Аллаға шүкір. Бір жақсы жаңалық естіп жатыр Нұреке. Мына мына Қажекеңді танисыз ба? Ассалаумағалейкум. Жақсы жаңалық айтады Нұреке, ойбу, жылап жіберсе жатыр. Айта кетейін. Бір қари жігіт бар екен да, мына Қажекең айтып кетті. Айтшы ара, не деп айтты? Маған бір жігіт инстаграмда жазып жатыр Нұрсұлтан ұстазым дейді. Соны бір отырыста отырған кезімізде әңгіме қылып айтты да. Осы медресе бітірген қари жігіт. Түсімде пайғамбарымыз алейхиссалам түсімде көрдім дейді. Соны Нұрсұлтан ұстаз пайғамбарымыз айтты дейді. 400 сахабамен бірге Нұрсұлтан ұстаз жәннатқа кіреді екен деп айтты да. Машалла, Аллаху акбар. Соны еш жеткізе алмай едім, мен түсімде көріп едім, осы қари жігіт өзі медресе оқыған. Сізге жазып жатыр едім ғой, ала алмай жатыр едім сізді ұстаз. Инстаграмнан дайрегіңізге жазған ғой. Соны көрсеңіз, соны айтып жіберіңіз деп ана бір хат беріп жіберген еді соны. Ол хатты кейін үйде тұр, өзі жазған. Соны айтып жатыр да, түсіп пайғамбарымыз көрдім дейді саллаллаху алейхи вассалам. Сөйтіп айтып қойды Нұрсұлтанға, 400 сахабамен бірге жәннатқа кіреді деп солай жеткізіпті да. Машалла, керемет. Аллаху акбар. Сол жаңалықта сол бүгін хат бар, мынандай хат бар. Нұреке, мына мешітке қазір кілем төсеп жатыр қой, кілем төсеп жатыр да мешітке. Сол жерге келіп қалсам, бұл кісі мені таппай жүрген ғой деді. Мен Құдай деп келген екен да мына жерге. Мына жаңадан ашылып жатқан мешіт қой. Сөйтіп мына кісі айтып қуандырып қойды да, иншалла. О, Нұреке, Құдай қаласа. Қайтып бастаған мешіт қой, бір рет намаз оқып кетіп қой. Ол бізде алып кетесің ғой, Құдай қаласа. Нұреке. Айналайын, айналайын, қуанып жатыр. Сол жігіт өзі қари жігіт айтты, мешіт ұстазға түсе алмай жатыр дейді. Соны бір қағаз қылып, мынандай кішкене хат жазып жіберген еді. Сол ұстазға беріп қоясыз ба деп, сол пайғамбарымыз көрдім түсімде, сол кезде жеткізіп қой кімге, Нұрсұлтанға деп айтыпты да. 400 сахабамен бірге жәннатқа кіреді деп сүйіншілеп қой деп айтып қойды. Төк, Аллаху акбар, машалла. Қари жігіт деген тем более Нұреке. Соны жеткізіп қояйық деп бір ауыз айтып қояйын. Алматы, Алматы. Бол Нұреке, Құдай қаласа.